Румынияда өткен парламент сайлауының алдын ала қорытынсы бойынша социал-демократиялық партия көш бастап келеді. Ол 41,5% дауысқа елгеткен, ал екінші орынға халықтың 21%-дан қолдау тапқан ұлттық либералдық партиясы орналасты. Олар өздерінің басты қарсыласынан шамамен 2 есе аз дауыс жинаған. Жалпы парламент сайлауына 11 саяси партия қатысқан. Айта кетсек, Виктор Понта жетекшілік ететін социал-демократиялық партия билікте 2015 жылдың аяғына дейін отырды. Алайда сол кезде Бухаресттегі түнгі клубтардың бірінде өрт шығып, 64 адамның өмірін жалмаған еді. Осыдан кейін елде жемқорлыққа қарсы ереуілдер басталып, үкімет отставкаға кетті. Содан бері Румынияны партиясыз үкімет басқарып келеді.